Барлықтарына сәлем, достар! Сізбен бірге мен, Нұрсұле. Қалайсыздар? Бұл біздің каналымыздағы жаңа видео. Бұл видеода, достар, біз деген тағы да открытие сундуков болады, достар. Қараңыздар, вот бізде, міне, 41-ден бастап мына 63-ке дейін сундуктар бар, достар. Бірақ біз деген 63-дің барын ашпаймыз, біз деген 60-қа дейін сундуктарды ашамыз. Қараңыздар, вот 41-ден 60-қа дейін ашамыз, ал қалған мына 61-ден 63-ке дейін біз деген оларға тимейміз. Біз оны келесі видеоларда жинап ашатын боламыз, достар. Және мен деген сендерге бірден шансты көрсетіп жіберейін. Қараңыздар, вот қазір, міне, магазинге кірдік. Енді шанс, шанс, давайте бірден шансты көрсетіп жіберейін. Міне, шанс, достар, бізге эпик, эпикқа 5753, мификқа 2624, легендар. Шанс бізде өте күшті, достар, өте өте күшті. Және бізге гаджеттер де керек, достар. Короче, достар, біз деген уже видеомызды бастаймыз. Кеттік. Ал так, достар, уже біз деген видеомызды бастаймыз. Және мен сендерге бір нәрсені айтуды ұмытып кеттім, достар. Қараңыздар, бізде путь к славе да мына сундуктар бар, бірақ бізде біреу ақ сундук, ол большой ящик. Және мына жерде 25 очки силы және 8 бит және 200 монета, большой ящик, солар бар, достар. Біз оны кейінірек ашамыз, достар, кішкене күте тұрады ол. Так, достар, уже біз деген мына сундуктарды ашамыз бірден. Достар, мына сундуктарды ашпай тұрып, бірден каналға тіркеліп кетейік, достар. Міне, қызыл кнопканы серіліп кетіңдер және қасына колокольчикті да басып кетіңдер. Колокольчик не үшін керек, достар, не үшін керек? Ол үшін сендер, мысалы, менің каналымда жаңа видео шығады ғой, сол кезде сендерге бірден уведомление келеді: «Нұртілек гейминг каналында жаңа видео шықты» деп. Сондықтан колокольчикті да басып кетіңіздер және лайктарыңызды да бірден көрмей тұрып, бірден басып кетіңіздер. Так, біз деген мына очки силаны Беяға береміз. Уже Беянда біз деген гаджет, короче, Биби лови қылуымыз керек қой. Так, уже 10 гем. Так, уже бізде мега ящик, достар. Давайте лайк, подписка. И, достар, қараңыздар, бізде уже бірден шесть предмет түсті, достар. Қараңыздар, ё, бірден сендерге көп көп рахмет, каналға тіркеліп, лайктарыңызды басқан үшін. Және бізде, қараңыздар, бірден алты предмет түсті, достар. Енді бізге бір персонаж түссе, жақсы болатын еді, достар. Әйтеуір гаджет болмаса екен, достар, өтініш. Егер кім лайктарыңды басады, солар басып кетсін, достар. Давайте, кім кім түсуі мүмкін бізге? Гаджет немесе эпик немесе мифик немесе легендарка, достар. Бізге легендаркаға шанс өте күшті болған, достар. И бізге, ё-моё, Эль Примоға гаджет, ё. Қараңыздар, короче, осындай гаджет түсті. Ай, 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 Суперсел бізді өте жаман алдайды бар ғой. Так, уже бізде осы мына браул ящик бар ғой, сол ящиктен бізге түк түспеген, достар. Осы браул пасты түк түспей жүр, достар. Лучше бұрынғы бізде жоқ, бұрынғы мына браул пас болмағаны жақсы болатын еді, достар. Осы браул пас, достар, кімге ұнады, достар, кімге ұнады? Маған түк ұнамады, достар. Одан да бұрынғы большой ящик пен сундук бар ғой, соларды алып тастамаған жақсы еді, достар. И бізге 67 монета. Ё-моё, бізге әлі ешкім түспей жатыр, достар. Бізге уже азғантай сундук қалып қалды. Енді бізде 100 удвоительді, 100 удвоительді біз деген әрине Беяға береміз. Так, Беяны прокачать етіп тастайық жетінші уровеньге дейін. Және бізге кімге? Все, бізге уже монета жетпейді басқаларына. Және бізде мега ящик. Давайте, өтініш, алты немесе жеті предмет түссе екен бізге, лего бір персонаж түссе екен, әйтеуір қандай болса да. Ё-моё, бізге тағы да бес предмет түсті, достар. Ё-моё. Ну, бізге мана басында бізге жеті, ойбай, алты предмет түсті. Мана бізге 45-ші мына нөлде уровень ба, короче, сода бізге мана гаджет Эль Примоға түсті. Так, большой ящик 81, ема. Әйтеуір бізге бір персонаж түссе екен, достар. Давайте каналға тіркеліп кетейік, достар. Мен деген бұл сундуктарды сендер үшін жинап жатырмын, достар, сендер үшін жинап жатырмын. Давайте, уже бізде бес сундук қалып қойды, достар, бес сундук. Давайте, сондықтан каналға тіркелейік, лайктарымызды басайық. Так, уже бізге мега ящик. Өтініш, достар, алты немесе жеті предмет түссе екен. И, достар, қараңыздар, бізде тағы да алты предмет түсті, достар. Ура! Ё-моё, бізге енді бір персонаж түссе екен, достар. Өтініш, только не гаджет, только не гаджет, только не гаджет. И ё-моё, бісміллә деп әйтеуір ашайық. Ал, достар, дайынсыздар ма? Лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп кетейік, достар. Өтініш, достар, барлығын сендер үшін жинап жатырмын, достар. Давайте 170 подписчикке дейін жинап тастайықшы, достар. Өтініш, бізде мына жерде светить етіп тұр, достар. 1, 2, 3. Ё-моё, достар, қараңдаршы, Эль Примаға уже екінші гаджет түсіп жатыр, достар. Ё-моё. Уже бізге мына Эль Прима уже қайта түсе берді ғой гаджеті. Әлі бізге гаджеттер керек екен да. Ё-моё, бізге уже легендарка шанс өте жақсы ғой. Давайте легендарка беріңдерші, өтініш. Мен деген бұны жайдан жай жина, короче, жайдан жай жинамаған болайыншы. И 77 ема. Короче, бұдан ешкім түспейді ғой. Так, бізде уже ящик, достар. Және, достар, бізде жаңағы айтып, видеоның басында айтып кеткендей, осы өткен видеоны қарап кетейікші, достар. Осы видеоның алдындағы видеоны қарап кетейік. Ол видеода өте қызық болып шықты, сондықтан қарап кетейік. Және, достар, менің лайв каналым бар, лайв канал аштым. Көптеріңіз сол лайв канал ашқанын қаладыңдар, енді мен аштым. Давайте сол каналға тіркеліп кетейік. Ол каналды 60 подписчикке жеткізіп тастайық, достар. Ол жерде бізде жаңа да видеолар шығып жатыр, челлендждер шығып жатыр. Скоро ол жерде де жаңа видеолар шығады. Так, уже бізде большой ящик и 41. Ё-моё, аз монета ғой, ё-моё. Бізге, ах. Достар, уже бізде соңғы ящик, достар, походу ешкім түспейтін секілді ғой, да, достар. Ё-моё, қандай жалко десейші. Ё-моё. Так, осы ё-моё, достар, қараңыздар, бізде уже тағы да алты предмет, достар, ё-моё. Бірден мен көп сөйлемей, бірден аша салайыншы, достар. Бірден каналға тіркеліңдер ғой да. Ё-моё, достар, қараңдаршы, бізге қайта-қайта гаджет түсіп жатыр, достар. Бізге басқа ешкім де түспей жатыр, ё-моё. Бізде енді путь к славе бір сундук бар, соны ғана ашамыз ғой енді. Бізге әлі гаджет керек екен, достар. Гаджет Беяға керек. Карлда бар, мынада бар. Рикоға керек. Эль Примода бар, мынада бар. Мынада бар, мынада бар, мынада жоқ, мынада жоқ. Ё-моё, достар, короче, бізге көбісіне гаджет керек екен ғой, ё-моё. Ой-ой-ой, әлі бізге көп керек, достар, көп. Короче, не деп кеттім? Короче, солай. Уже біз деген 8 битті алдық, енді бұл. Уже давно шыққан браулерға уже бізде 4 браулер түсті десем. Короче, 4 предмет деп тұр, ол бізде 3 гаджет, или 4 па? Жоқ, 3 гаджет, біреуі 8 бит, достар. Және бізде соңғы ящик, бізге енді біреу түсуіне шанс кішкене өте аз. Және сөйтсем, базар жоқ, достар. Базар жоқ, бізге ешкім түспеді, достар. Прикиньте, ешкім түспеді, только бізге 8 битті ғана түсірдік. Ё-моё, шанс бізде негізі өте жақсы да. Короче, достар, бізде осындай видео болып шықты. Міне, бізде только 8 бит қана түсті. Басқа ешкім де түспеді, достар. Енді, достар, алда бізде бұдан да қызық видеолар шығады. Егер екінші бөлімін қаласаңдар, екінші бөлімі дегенде Brawl Pass'ты бар ғой, міне, Brawl Pass'ты ашқанын қаласаңдар, міне, кәдімгі сатып алған Brawl Pass'ты ашқанын қаласаңдар, давайте осы видеоға көп лайк жинап кетейік және көп подписка жинап кетейікші, достар. Давайте, егер менің каналым 170 подписчик болады, ал сол кезде мен деген новый видео шығарамын, немесе 20 лайк жинап кетейік, сол кезде де новый видео шығарамын. 20 лайк немесе 170 подписчик, достар. Соның екеуін біреуін жинасаңдар, бірден мен новый видео шығарамын, достар. Короче, бізде осындай видео.